Балқаш қаласы балалар өнер мектебінің оқушысы Абдирова Амина. Дина қазақтың әйгілі күйшісі Құрманғазының шәкірті. Ол Батыс Қазақстан Қызылқұм жерінде дүниеге келген. 1937 жылы өткен республикалық байқауына қатысып, 75 жасында халық аспаптарын тартатын өнерпаздардың Мәскеуде өткен бүкілодақтық бірінші байқауында, одан кейін 1944 жылы 83 жасында Орта Азияның 5 республикасынан өнерпаздар қатысқан. Ташкенттегі 10 күндікте Дина тағы да жүлделі орындарды жеңіп алады. Дина, Дәулет Керей, Мүсірәлі, Әлікей, Түркеш, Ұзақ, Есжан, Байжыма, Балмайсаң сияқты күйшілердің күйін нәшіне келтіре тартып, төңірегі домбырашы қыз деп атаған. Қаршадай қыздың даңқын естіп, әйгілі Құрманғазы арнайы іздеп келген. Ол Динаның домбыра тартысына сүйсініп, болашағынан үлкен үміт күтіп, батасын берген. Осыдан кейін Динадан көз жазбай үнемі айналып соғып, додалы күй айтыстарына ертіп барып, домбыра тартудың терең сырларын үйретеді. Дина 9 жасынан бастап, 19 жасына дейін қашан ұзатылғанша Құрманғазының баулуында болады. Құрманғазыдай күйшінің ұстаз болуы Динаның ғана бақыты болып қойған жоқ. Ісі қазақтың өнерінің бақыты болды. Дина кеңес заманында да өзінің арман аңсарын, үміт тілегін халқының жолына бақшап өтті. Жасының ұлғайғанына қарамастан Қазақстанның 20 жылдығына орай тойбастар, отан соғысы жылдарына ана бұйрығы, жеңіс сияқты күйлер шығарды. Рас, қоғамның репрессиялық аталдығы тудырған жағымсыз саясатпен жалбауаз идеология Динаның бұла дарының қақпайлап бақты. Оны төлтума арқасынан шабыттанын айырып, әсіресе ұраншылдықтың қолжаулығы етпек болды. Ол шығарған күйлерге еңбек ері, сауыншы, Сталин, Делагат, көкөніс деп ат қойып, алаулатып, жалаулатып, ресми салтанаттардың ұран күйіне айналдырды. 1958 жылы 24 қыркүйекте үкіметтің қаулысымен бұрынғы Гурьев қазіргі Атырау облысы орталығында 1957 жылы Құрманғазы оркестрінің ізінше Ахмет Жұбановтың ықпалымен қоғам қайраткері Нұртас Оңдасыновтың тапсырмасымен Атырауда Нұрпейсова атындағы облыстық қазақ халқының аспаптар оркестрі құрылды. Бүгінде республикадағы ірі мәдениет ошағының бірі салтанатын ұлы күйші композитор Дина атындағы ұлт аспаптар ұжымының осы деңгейге жетуінде оның басталуында тұрған тұлғалардың еңбегі зор. Назарларыңызға рахмет.